Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Аманат партиясы 900 ауылды аралап тұрғындармен кездесті. Ол үшін партия мобильді қоғамдық қабылдаулар ұйымдастырған. Бұл Шалғайдағы ауыл халқының сауалдармен мәселесіне жедел кері байланыс орнатуға мүмкіндік беріп отыр. Мамандар осындай жолмен наурыз айынан бері 6000-нан астам адамның мәселесін тыңдап, кәсіби бағыт-бағдар беріпті. Ауылдықтарды су, газ, электр қуатымен жабдықтау, байланыс, білім, жол мәселелері толғандырады. Шағымдардың 29%-ы әлеуметтік қамсыздандыруға қатысты болған. Жалпы жыл басынан бері партияның қоғамдық қабылдауларына 104 мыңнан астам келіпті.